Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, мен сіздерге apausoft.com приложениясымен қалай жұмыс жасау керек екенін көрсетемін. Яғни поискқа осылай жазасыздар, оған ұқсас аналогтары өте көп. Нақты осы мына мен сіздерге көрсетіп тұрған белгісі бар түріне кіруіміз керек. Бұны установить етесіз. Менде уже қондырылып тұрғандықтан жұмыс жасау барысын сіздерге көрсете беремін. Бұл приложениенің ең ерекшелігі уақытта еш шектеулік жоқ, және онлайн жұмыс жасайды. Сіз компьютеріңізге установить етіп қойғаннан кейін әр запись жазатын кезіңізде Google-ға кіріп дәл осылай жасауыңыз керек. Начать запись дегенді басасыз, дәл осындай сұрақ шығады, отменаны баспайсыз, открыть приложение деп басасыз. Запусқа кішкене ғана уақыт кетеді, дайындыққа. Және осындай мына алдарыңыздағыдай қызыл түрде мына шекарасын, яғни қай жерден қай жерге дейін түсіруге болатынын көрсетеді. Сіз былай қысқартып, астын және де үстіндегі поиск жақтарын көрсеткіңіз келсе, осылай қысқартып қойсаңыз да болады. Мысалы, мен сіздерге презентация ашып көрсетейін. Мен жаңа шекарасын белгілеп алдым. Ендігіде сіз веб-камера қоссаңыз да болады. Веб-камераны ортаға немесе шетке қалағаныңызша қозғалтсаңыз болады. Егер де камераны қолданып болдым деген болсаңыздар, осылай алып тастасаңыздар болады. Мен қазір басқа приложение арқылы жазып отырмын, сондықтан сіздерге бұны көрсете алмаймын, қалай түсіру барысын. Тек ерекшеліктерін айтып, жаңа настройкені көрсетіп берейін сіздерге. Яғни дауыс жағында сіз системаны таңдасаңыз болады, яғни компьютердің өзінде бізде кейде болады, деп жаңағы презентацияның ішіне видео кіргіземіз. Сол кезінде сол видеоның дауысын да жазу үшін системаны таңдайсыз. Ал егер сіз тек микрофон арқылы жазатын болсаңыз, өзіңіздің дауысыңыз сондай микрофон таңдайсыз. Негізінде екеуін де таңдап қоюға болады, бұл өте ыңғайлы. Камераны айттым, енді тағы бір ерекшелігін көрсетейін. Мына батырмаға басып, settings деген таңдайсыз. General дегенге барсаңыз, сіз бастау уақытын және де тоқтату уақытын деп, бастау және де тоқтатуға өзіңіз жаңа настраивать етіп қойсаңыз болады. Осы батырмаларды бассаңыз, мысалға менде Ctrl A осыны басса, менде жаңа запись басталады, Ctrl Z-ті бассам, запись аяқталады. Бұл өте бір ыңғайлы деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.